Астаналық Барыс құрлықтық лигасындағы кезекті кездесуінде 1000-ші шайбасын соқты. Оның авторы қазақстандық клуб қорғаушысы Майк Ландин атанды. Братислава қаласының Слованымен кездескен астаналықтар қатарынан 6 шайба соқты. Қонақтар жалғыз қарымта голмен жауап берді. Бұл нәтиже қазақстандық команданың турнир кестесіндегі 4-ші орнын сақтап қалуға көмектесті. Сонымен қатар Барыс сапындағы Брендан Баченски чемпионаттағы ең үздік 5 хоккейшінің тізіміне ілікті. Астаналықтардың кезекті қарсыласы Прага қаласының Лев хоккей клубы.